Армысың ардақ тағайын, арна эфирінде қордынды жаңалықтар студияда Гүлмира Шоқтыбаева. Алдымен бүгінгі хабарымыздың аңдатпасына назар салыңыздар. Облысқа келген оңтүстік өңірлердің тұрғындары жұмыссыз отырмауы тиіс. Құмар Ақсақалов мемлекеттік бағдарламаны тиісінше іске асырмағандардың жұмысын сынға алды. Тасқын судың алғашқы қарлығаштары қаланың кей бөліктері ерген қар суынан зардап шегуді. Өңір жастары түрлі саладағы озық жобаларын әлемге таныстыруға қауқарлы болуы тиіс. Жергілікті студенттер смарт жолы бағдарламасы бойынша бизнес жүргізудің қыр-сырын меңгерді. Енді осы және өзге де жаңалықтарға толығырақ тоқталса, көшіп келіп жұмыссыз отыр. Өңірге биыл қоныс аударған оралмандар мен оңтүстік өңірлерден келген ағайындардың 28-і әлі күнге дейін екі қолға бір күрек таппаған. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов осы жағдайды реттеуді тиісті ведомство басшылары мен аудан әкімдеріне тапсырды. Тақ жиында халық көп шоғырланатын жерлердегі өрт қауіпсіздігі мен көктемгі су тасқынына дайындық барысы талқыланды. Жиын кадрлық тағайындаулардан басталды. Облыстық қорғаныс департаментінің бұған дейін басқарған Еркінбек Байболовтың орнына Алмас Тілеуханов келді. Ал солтүстік Қазақстан облысы бойынша білім беру саласын бақылау департаментінің басшысы болып Ерлан Әбілдинов тағайындалды. Кейін отырыс күн тәртібі бойынша жалғасты. Бұл теріскейге оралман және түстіктен көшетін ағайындардың барлығы 767 отбасы келуі керек. Әзірге солардың 50-і ғана жеткен. Қоныстанушыларды өңіріміздің барлық аудандары қабылдауда. Көшіп келушілерге тиісті көмек көрсетілді. Бірақ кей ауылдарда тек бір ғана жануяға жағдай жасалыпты. Ондайлардың қатарында Айыртау, Ғабит Мүсірепов, Тимирязев және Уәлиханов аудандары бар. Қоныс аударушы отбасылардың әр мүшесіне көшіп келуге 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 84175 теңге көмек көрсетіледі. Оған 258,4 миллион теңге бөлінді. Баспана жалдап тұрушыларға да қолдау көрсетіледі. Қоныстанған 50 отбасының 14-і үйлерін сатып алды. Қазір әлі 30-ы құжаттарын реттеп жатыр. Ал 6-ы баспана жалдап тұруда. Жалпы 203 адам көшіп келсе, олардың 89-ы жұмыс істеуге қабілетті жандар, 109-ы балалар. Қоныстанғандардың 29%-ы екі қолға бір күрекпен қамтылды, 28-і әлі жұмыс жүр. Осы ретте облыс әкімі қоныс аударғандардың әлі күнге дейін жұмыс таппауының себебін сұрады. Өңір жетекшісін екі қолға бір күрекпен қамтылмағандардың бүгінде қай ауданда тұрып жатқандығы да қызықтырды. Алайда бір бума қағазының арасынан жауап таппаған Сергей Яковенко олардың білімі жоқ деп қысқа қайырды. Бұндай жауап Құмар Ақсақаловтың көңілінен шықпады. На сегодняшний день безработные до сих пор еще 28 человек. Көшіп келген адамдардың әлі 28-і жұмыссыз отыр. Онда адамдарды неге шақырдыңдар? Өңілге келушілер міндетті түрде жұмыспен қамтылу керек. Мен түсінбеймін. Еңбек етпейтіндерді жұмыссыздар санын одан әрі арттыру үшін әкелесіңдер ме? Жұмыс жайын оларды көшірмес бұрын нақтылап алу қажет. Елді мекендерде 828 бос тұрған баспана бар екен. Алайда кей аудандарда онда үйлер көп емес. Бірақ бұл жағдайда ескеріп жатқандар шамалы. Тимирязевский район планирует принять. Тимирязев ауданы биыл 54 отбасыны қабылдаймыз деп отыр. Бірақ бос үйлердің саны 19, сонда қалғандары қайда тұрады? Тағы жұмыс жайын айтар болсақ, сіздер облыс бойынша 1300 бос жұмыс орны бар дейсіңдер. Ал Айыртау ауданы 50 отбасыны көшіріп әкелгенімен 38 адамды ғана еңбекпен қамти алады. Ақжар ауданына 62 жанұя қоныс аудармақшы, ал бос жұмыс орны тек 42. Вакансия жоқ, әкімдер оны ескермейді. Сонда жасап жатқан шараларымыз қайда? Мемлекеттік бағдарламалар ше? Атқарылып жатқан жұмыс көрінбейді. Олар кәсіпкерлікпен айналысып, көкеніс еге алады. Соғанды жағдай жасалуы тиіс. Жуырда солтүстік қазақстандықтар оңтүстік аймақтарға тағы барып, тұрғындармен кездеспек. Осы ретте облыс әкімі жасалған сапарлар оң нәтижесін беруі керектігін қадап айтты. Еще раз указываю на определенные недоработки. Осыған дейін оңтүстік өңірлерде өткізілген кездесулер тиімсіз болды деп есептеймін. Жөнді жұмыс жасалмады. Сондықтан алдағы уақытта мұндай шаруаны тиісті мамандардың жүргізгені дұрыс. Тіпті жұмыс берушілердің өздері барып, көшіп келушілермен кездесуі тиіс. Баспанамен қамту жайын айтар болсақ, үйлер шынымен де азайды. Қазір тұрғындар бар баспаналарын қымбатқа сатуға тырысуда. Сондықтан бұл мәселені алдағы уақытта қарастыратын боламыз. Тағы аудан әкімдерінің көбі оларға тиесілі ауылдарға көшіп келген оралман мен оңтүстік ағайынның жағдайын білуге құлықсыз. Бес аудан басшысы, атап айтсақ, Ақжар, Аққайың, Мамлют, Жамбыл және Жұмабаевтық әкімдер ғана қоныстанушылармен кездесіп хал жағдайын сұраған. Құмар Ақсақалов кабинетінен әр аса алмайтын басшылардың жұмысын сынға алды. Кейін өңір жетекшісінің қаһары бизнесмендердің ісіне кедергі келтіретін бастық сымақтарға ауды. Всех контролирующих
и проверяющих органов. Барлық бақылаушы және қадағылаушы органдардың міндеті бизнеске кедергі келтірмей жұмыс істеу. Яғни қазір салынып жатқан ғимараттар көп. Оларда құрылыс барысында тексеру керек. Кейін нысан салынып болған соң оның кем кетігін айтқандарыңыз керек емес. Жорда бізде осындай оқиға орын алды. Бір сөзбен айтқанда, бұлары болып бояу сіңгесін кемшілікті айтудың пайдасы жоқ. Ресейдің Кемерово қаласындағы апат осындай олқылықтың кесірінен орын алды. Сондықтан қазір облыстағы барлық нысандар жіті тексеруге алынды. Өңірдегі 1855 ірі ғимараттың 46% адамдар көп шоғырланатын нысандар екен. На особом контроле мы держим обеспечение пожарной безопасности. Басты назарға 30 сауда және ойын-сауық кешендері алынды. Солардың 4-уі ірі нысандар болып саналады. 2017 жылы осындай 17 нысан тексеріліп, оларда 70 олқылық анықталып, қожайындарына 600 000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Алдағы уақытта бас прокуратураның тапсырмасы бойынша тағы 55 ірі нысанда тексеру жүргізбекпіз. Жалпы Кемероводда орын алған жағдай барлығына сабақ болған сыңайлы. Сондықтан жиында өңір жетекшісі барлық жауапты ведомство басшыларын кезек-кезек тұрғызып, олардағы жағдайды сұрастырды. Сақтансаң, сақ боларсың деген қағиданы ұстануды талап етті. Максимально провести всю проверку. Қадағалау шараларын күшейту керек. Адамдар көп шоғырланатын жерлер ерекше бақылауда болсын. Әсіресе эвакуациялық шығу есіктерінің жағдайын, өрт қауіпсіздігі дабылдары мен электроқұрылғыларының жағдайын тексеріңдер. Тағы қызметкерлердің де оқыс оқиға бола қалғанда әрекет етуін қадағалаңдар. Еңбеккерлер не істерін білу тиіс. Жалпы жыл басталғалы өңірде 184 өрт оқиғасы тіркелген. Бұл былтырғы көрсеткіштен 21%-ға жоғары. Қызыл жалын 15 адамның өмірін жалмапты. Әкелген материалдық шығын 52 миллион теңгені құраған. Негізінен от тұрғын үйлерде шарпуда. Жиын соңында көктемгі су тасқынына дайындық барысы пысықталды. Синоптик мамандардың мәліметінше алдағы аптада күн жылынып, плюс 13 градусқа дейін жетеді. Бірақ солтүстік қазақстандықтарға қуануға ерте. Кейін тағы күн суытып, ауа температурасы минус 5 градусқа дейін төмендейді. Қала басшысы Марат Тасмағанбетовтің сөзіне сенсек, шаһардағы барлық су өткізгіш құбырлар тазартылған. Құтқарушылар болса, жағдай бақылауда деп отыр. Ал өңір жетекшісі барлық құрылымдар тәуліктік жұмыс режиміне көшуі керектігін ескертті. Мағжан Ахмазина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Осы орайда ауа райы жайлы бірер ақпар. Сәуірдің 9 мен 13 аралығында облыс аумағында жылы ауа райы сақталып, жауын шашын түседі деп күтілуде. Қар суының көптеп жиналуына байланысты өңірдегі өзендерде су деңгейі көтерілген. Мәселен, 27 наурыз бен 7 сәуір аралығында Сергеев су қоймасындағы тіршілік көзінің деңгейі 4 сантиметрге жоғарылапты. Ал соңғы тәулікте судың деңгейі тағы 3 сантиметрге артқан. Бүгінгі дейін 90.8%-ға толған гидроторап әлде 64 миллион текше метр көлемдегі тіршілік көзін қабылдай алады. Көктем келісімен лезде ерген қар суы петропавлдықтарды да әбден әбігерге салуда. Бүгіндері шаһардың кей көшелеріндегі жүргінші жолдарын су басып, тұрғындар резеңке етік киіп қатынауға мәжбүр. Сағындырып жеткен көктемнің еркелігімен күрес қалай жүріп жатыр? Жағдаймен әріптесім Саят Ермек танысып қайтты. Біреуге көктем шаттық сыйласа, біреуді керісінше әбігерге салады. Мәселен, Ой қаладағы Смирнов көшесінің бойын осымен 5-ші жыл ерген қардың суы басып келеді. Сондықтан тұрғындар аяқтарына мынадай резеңке етіп киіп далаға шығуға мәжбүр. Кимейін десең тағы болмайды. Себебі жиналған су тобықтан асады. Көше бойындағы арық бітеліп қалса керек, сондықтан одан түк пайда жоқ дейді тұрғындар. Амалын тапқандар шарбақтарының алдына тақтайны қиыршық тас төсеп қойған. Дегенмен бұл Смирнов көшесінің тұрғындарын алаңдататын жалғыз мәселе емес. Су тек көшені басы бір сәрі ғой, бірақ тұрғындардың аулаларына да жетіп отыр. Сондықтан азаматтарға тіпті қарапайым дәретхананың өзіне бару қиындық тудырады. Әр көктем сайын, әр нөсер сайын көретініміз осы деп қынжылады мұндағылар. Жазда жауын болғанда тротуар түгелде судың астына кетеді. Көктемде қар ерігенде де жағдай сондай. Жер қойманың іші суға лық толы. Аулада да аяқ басып жүре алмайсың. Ешкім ешқандай шара қолданып жатқан жоқ. Базынасын арқалағандар жауапты ведомстволардың табалдырығында тоздырған, телефонын да біраз шырылдатқан. Қала әкімшілігіне өтініш жаздық, жауап болмады. Міне 4-ші күн қоңырау шалып жатырмыз. Шыдамдылық танытыңыздар, су өздігінен кетеді деп жауап берді. Амалсыздықтан Айгүл Матина таң ата Нұр Отан партиясының жергілікті филиалына жүгініпті. Бас партияның ықпалыма кім білсін, түске қарай арнайы техника келіп, суағарларды тазартуға кірісті.
Арықтармен суағарларды тазартып, артық суды ағызу жұмыстармен тазартқыш, су таратқыш және су өткізгіш ғимараттар кәсіпорны айналысады. Ведомство басшысының сөзіне сенсек, проблема жоқ, ал шаруа жоспарға сай жүргізіліп жатыр. На базе предприятия созданы 6 аварийных бригад. 6 апаттық бригада жұмыс істеуде, 4-еуі күндіз, ал 2-еуі түнгі уақытта көшелерге шығады. 14 бірлік техникамыз бар. Бүгінге дейін 1000-ға жуық өтініш түсті. 90%-ын орындадық. Көбіне жұмысшы кентінде, Ойқалада және Қапай аудандарында жұмыс жасаймыз. Керемет апаттық, не төтенше жағдайлар шаһар бойынша орын алған жоқ. Павел Булаевтың сөзінше, көп жағдайда бұндай апаттарға тұрғындардың өздері себепші болады. Арыққа жуынды мен күл қоқысты тастау оның бітеліп, судың жиналуына әкеп соқтырады. Сондықтан су астында қалғыңыз келмесе, өзіңізге тиесілі аумақтың тазалығына баса назар аударған жөн дейді. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Мамлют аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері өздеріне қарасты аумақтағы кафе, дүкен және ойын-сауық орталықтарының қожайындарымен кездесті. Жиын барысында ауылды аймақтардағы қарақшылық, тонау, интернет алаяқтық және ұрлық фактілері жайлы сөз қозғалып, оларды тыю амалдары қаралды. Полицейлер бұл нысандардың иелерімен бірлесіп жұмыс істеу, қылмыстардың санын азайтуға септесетіндігіне сенімді. Жалпы Мамлют ауданында 300-ден астам бейнебақылау камералары бар. Олардың 32-сі Мамлют қаласында орнатылған. Құралдардағы бейне жазба аудандық кезекші бөлімге келіп түсет. Сондай-ақ, бұл қалада намыс күзет агенттігі өз филиалын ашпақшы. Аталмыш нысанның директоры Жәнібек Кенжебаев жеке кәсіпкерлерге агенттікпен жұмыс істеудің оңтайлы жақтарын атап өтті. Мамлют ауданы бойынша 3 адамнан тұратын мобильді топ құрылады. Олар нысандарды тәулік бойы күзетеді. Жеке кәсіпкерліктердің ғимараттары күзетке алынып, дабыл қаққыш жүйесі және бейнебақылау камераларымен жарақталады. Барлық ақпарат аудандық ішкі істер бөлімінің 102 тетігіне келіп түсетін болады. 7 сәуір елімізде ерлік күні ретінде аталып өтіледі. 1995 жылы дәл осы күні 17 қазақстандық сарбаз тәжік-ауған шекарасында маджахеттердің қолынан мерт болды. Осыған орай Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы әскери институтында ланкестік шайқаста ерлікпен қаза тапқан жауынгерлерді еске алу шарасы өтті. Осыдан 23 жыл бұрын 7 сәуірде жүк алып бара жатқан Қазақстанның үш әскер жауынгерлері Памир тауының Пшихава шатқалы бойына тоқтап таудың басына көтеріледі. 20 минуттан соң осы сәтті пайдаланған тосқауылда отырған ауған маджахеттері тұтқиылдан шабуыл жасайды. Ұрыстың бірінші минуттарында интернационалист жауынгерлердің взвод командирлері мерт болған. Жалпы мұздай қаруланған лаңкестермен кескілескен шайқаста 17 бауырымыз қаза болып, 34-і жарақат алады. 1995 жылы 7 сәуірде Тәжік-ауған шекарасында 17 сарбазымыз қаза тапты. Олар тек қана Тәжік-ауған шекарасын қорғаған жоқ. Олар Орта Азиядағы 5 мемлекеттің тәуелсіздігін қорғады деп сенеміз. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланында 7 сәуір жыл сайын ерлікке тағзым күні болып аталып өтіледі. Осыған орай Петропавлдағы әскери институтта еске алу шарасы ұйымдастырылды. Жас курсанттар ауған жерінде қаза тапқан жауынгерлердің ерлігін үлгі тұтады. Олардың қайсарлығын ұмытпай, ұрпақтан ұрпаққа жеткізу біздің міндетіміз дейді. Батырларымызды ешқашан ұмытпаймыз, есімізде болады. Және жас ұрпақтарға өнеге тәрбие беріп, және де батырлық, нағыз отан қорғаушылар күніне осындай ерліктерін ешқашан ұмытпай, Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан әскери институтының курсанттары оларды естеріне алады. Айта кеткен жөн, 1993 және 2002 жылдар аралығында Тәжік-ауған шекарасын 30-дан астам солтүстік қазақстандық сарбаз қорғаған екен. Ал 95 жылдың 7 сәуірінде орын алған қанды оқиғада қаза тапқан жауынгерлердің арасында үш жерлесіміз болған. Мөлдір Мақышева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Өзгеде ақпарат жайлы, жеріңді баптай білсең, астықты қаптай білесің. Шамамен бір айдан соң солтүстік қазақстандық аграрийлер көктемгі дала жұмыстарына кіріседі. Қазір жеремген шаруалар егіс науқанына жұмылдырылатын техникасын сайлап, қажетті тұқым сұрпын қамдап жатыр. Тақырыпты қауырт маусымға әзірленіп жатқан серіктестіктердің біріне болып қайтқан тілшіміз сабақтасын. Жамбыл ауданы Баян ауылындағы Ақжер 2010 серіктестігі бір жыл бұрын құрылған. 15 мың гектар егістік алқапқа иелік ететін шаруашылық дәнді және майлы дақылдарды қатар өсіруде. Аграрийлер шаруашылықтың материалдық техникалық базасын жаңартуға басымдық береді. Өткен жылы мұндағылар жалпы құны 480 миллион теңгеге соңғы үлгідегі су жаңа шетелдік себу кешендерін сатып алыпты.
Средняя заработная плата 115 тысяч. Еңбеккерлердің жалақысы орташа есеппен алғанда 115 000 теңгенің айналасында. Барлығы серкестікте 60 механизатор еңбек етуде. Ал көктемгі күзгі қауырт маусымда еңбеккерлердің саны 90-ға дейін жетеді. Қазіргі уақытта шаруашылықтың машина-техникалық паркінде МТЗ тракторы, ЗИЛ, КАМАЗ жүк көлігі күрделі жөндеуден өтуде. Мәселен, қазір соңғысын тізгіндеген Михаил Ключников істен шыққан қозғалтқышты ретке келтіруде. Постоянно делаю, часто его уже. Техника болғасын сынбай тұрмайды. Шаруашылықта қызмет етіп жүргеніме 2 жылдай болды. Жұмысым көңілімнен шығады. Жалақымызды уақытында беріп тұрады. Не ексең соны орасың дегенде серіктестік көктемгі дала жұмыстарына әзірлікті қысқы маусында бастап кеткен. Жеремген диқандар үстіміздегі жылы зығыр, рапс пен жасымық дақылдарын егіп, майлы тұқымдастарға басымдық бермек. Осы жылы шаруашылықтағылар жергілікті және ресейлік серіктестіктерден көктемгі науқанға қажетті элиталы тұқым қорымен қамданыпты. Семян в этом году у нас более 100 тонн мы закупили семян. Біз алдағы науқанға 100 тоннада елиталы тұқым сұрпын сатып алдық. Егер жоспарлығанымыз іске асса, болашақта сапалы тұқым өндіруші шаруашылықтардың қатарын толықтырмақпыз. Былтыр мемлекет есебінен дәнді, майлы дақылдар гектар көлеміне сәйкес субсидияланды. Бұл шаруалар үшін үлкен демеу. Кәсіпорын басшылығы өз қаражатына машина трактор паркінен бөлек астық сақтау қоймасында жаңартқан. Алда серіктестік мемлекет көмегіне жүгініп, етті бағыттағы ірі қара алуды көздеп отыр. Бақыт Садуақасов, Жылдызбегер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Қазақстан жастарының озық жобалары әлемнің ірі бизнес идеяларының нарығына ұсынылмақ. Осы орайда Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде стартаптарға арналған смарт жолы бірегей бағдарламасы бойынша оқыту курсы өтті. Тың кәсіп көзін табуға жол ашатын шара Тұңғыш президент қорының қолдауымен ұйымдастырылды. Арнайы ұйымдастырылған курстарға жастар көп жиылды. Тренингті Астана қаласынан келген Мост бизнес инкубаторының білікті маманы Алина Исаханова жүргізуде. Негізінде мұндай шаралардың өскелен ұрпаққа берері мол. Олар осындай дәрістер арқылы бизнестің қырсырын меңгереді. Кейін кәсіпкерлікті үйреніп шет елдерге шыға алады. Онда IT компанияларда тәжірибелерін жинақтауға мүмкіндіктері бар. Сегодня мы обучаем студентов. Біз сабақ барысында жастардың дайын жобаларын талдаймыз. Кейбірінің бизнес идеясы енді туындап жатады. Смарт жолы жобасы аясында 100-ден жүйрік танылған жастар сырт мемлекеттерге барып, өз білімдерін арттыра алады. Жаңа бизнес түрлері игерілетін мұндай курстар өткен жылы Астана қаласында бастау алған. Арнайы байқаудан алға суырылып шыққан жастар өз стартаптарын Сингапурде өтетін ірі технологиялық конференцияда таныстырады. Мұндай мүмкіндікті Қазақстан студенттеріне Тұңғыш президент қоры ұсынып отыр. Бүгінгі Қазақстан Республикасының президентінің бірінші фонд жанынан құрылған смарт жолы жобасына қатысып отқаныма өте қуаныштымын. Жалпы бұл жоба жастарға, жалпы өзім секілді өзімнің құрбы-құрдастарыма өте үлкен көмегін тигізетін, септігін тигізетін жоба болды. Бүгін өз жобасын Ринат Исраилов та әзірлеп әкеліпті. Оның тың бағдарламасы ұялы байланыс қызметтер тақырыбын қамтыйды. Мектеп оқушысы бұған дейін республикалық менің арманым атты байқауға қатысып, жобасын сәтті қорғап шыққан екен. Про проект я узнал через менторов. Бұл бағдарлама туралы менторлардан білдім. Осындай мүмкіндікті пайдаланып, өз жобамды ұсынбақпын. Сингапурге барып, жаңа технологиялармен танысып, білімімді жетілдіргім келеді. Смарт жолы жобасына қатысу үшін үміткерлер сәуірдің 13-не дейін өтінім беріп, іріктеуден өтулері қажет. Дана Сәлімқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіз бе? Сіздің ойыңызша жайлы жұмыс қандай болуы тиіс? Ыңғайлы жұмыс орны, ауа реттегіш, суы бар көлдер. Ыңғайлы жұмыс кестесі менің ойымша бұл маңызды. Әр салалы жұмыс саяхаттаумен байланысты қызмет. Жақсы бастық. Біздің жұмыс көпшіліктің жайлы жұмыс орындарына қоятын талаптармен сәйкес келе бермейді. Тіпті біздің жұмысты армандайтындар кем деген. Бірақ бұл қызмет сіздің қиялдарыңызды жүзеге асырады. Жеке жайлылықты ұмытып, біз сіздер үшін бар жағдайды жасаймыз.
гастроэнтеролог, венеродерматолог және аллерголог дәрігерлері қабылдау жүргізеді. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Православ сеніміндегі христиандардың ең маңызды мейрамы сенбіден жексенбіге қараған түні теріскейліктер Пасха мерекесін қарсы алып, бірқатар діндарлар Құдайға құлшылық ету соборына жиылды. Шіркеуде солтүстік қазақстандықтар таңғы 6-ға дейін жаратқанға сыйынып мінәжат етті. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Сағат 12-нің шамасы. Түнгі уақытқа қарамастан қаламыздағы Құдайға құлшылық етіп соборына халық көптеп ағылуда. Бұл жерге жиылған православ сеніміндегі христиандар қасиетті Пасха мейрамын қарсы алмақ. Шіркеуге келгендердің арасында Эдуард Шариф Кулов та бар. 21 жастағы жерлесіміз әр жылда ұлы мерекені дәстүрге сай атап өтіп, жаратқанға сыйынады екен. Сегодня помолюсь. Бүгін еліміздің отбасымның амандығы үшін құшылық етемін. Мирамда тілеген тілектерім қабыл болады деп сенемін. Өйткені Пасха біздер үшін ең қасиетті мереке. Осымен 5-ін шыл қатарынан шіркеуге келіп отырмын. Өзіммен бірге достарымды ала келдім. Шіркеуге ұл-қыздарын ертіп келген жандарды да кездестірдік. Бүгін Олеся Рогловская кішкентайларға мирамды қарсы алу рәсімін көрсетіп, маңызын түсіндірмек ниетте. Нәзік жанды жастардың мерекенің тарихымен қасиетін біліп жүргенін қалайды. Семейная традиция у нас. Мирамды отбасымызбен қарсы аламыз, жұмыртқа бояймыз, ғибадатханаға балалармен барамыз және собалақ нанын пісіреміз. Бізге діни мерекені атап өтуді әжеміз үйретті. Енді сол білген түйгенімізді ұл-қыздарға үйретіп жатырмыз. Мұны жастар міндетті түрде білулері керек. Осы сәтте собор ішінде Пасха мейрамын қарсы алу рәсімі басталып кетті. Мейрамға орай шіркеу іші керемет безендіріліпті. Қабырғалар мен ағаш бағаналарға ақ қызыл гүлдер ілінген. Адамдар да ашық түсті киініп жүр. Бұл мерекені тойлаудағы тәртіп. Яғни Пасхада православ сеніміндегі христиандар жарқын, көзге жағымды көрінетін орамал тағып күрте киеді. Шара барысында соборға жиылған жандарды мейрам мен облыс әкімінің атынан орынбасары Асқар Сақыпкереев құттықтады. Уважаемые Север казахстанцы, құрметті солтүстік қазақстандықтар, сіздерді облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан Пасха мейрамымен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бұл мереке үлкен маңызға ие. Ұлы мейрам жақсылықтың бастауы, адамдардың жүректеріне қуаныш сыйлайды. Елдегі бірлікті одан әрі арттырады. Біз түрлі ұлт өкілдері болсақ та, осындай күндері бір-бірімізді құттықтап жатамыз, қуанышымызбен бөлісіп отырамыз. Бұл бірінші кезекте елбасымыздың сарабдал саясатының арқасы. Православ сеніміндегі христиандардың құрметті қонақарынығын сыйлығы бар. Петропавл және Булаев епархиясының епископы Владимир Асқар Сақыпкереевке ежелгі нышан ретінде пасхалық жұмыртқаны тарту етпек. Некогда Мария Магдалина принесла. Бір кездері Мария Магдалина Рим императорына осындай жұмыртқа апарыпты. Сосын мына жансыз жұмыртқадан уақыт өте тіршілік пайда болады деп айтқан екен. Осыдан өмір мәңгілік екендігін ұғынамыз. Бүгінгі мерекеде осындай сыйлықты тарту етуге рұқсат етіңіз. Пасха рухани жаңғырудың мейрамы. Адам баласы бойдағы жамандық атаулыдан арылып, жаңа күнді қарсы алуы тиіс. Бұдан соң шіркеуде Құдайға құлшылық ету рәсімі басталды. Алдымен православ сеніміндегі христиандар крест шеруін ұйымдастырды. Кейін таңғы 6-ға дейін жаратқанға сыйынып, мінәжат етті. Жалпы Пасха мейрамы 40 күн тойланады. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Түрлі материалдардан жасалған суреттер және қол өнер бұйымдары. Пасха мерекесіне орай бейнелі өнер музейінде көрме ашылды. Онда Пасхальная радость халықаралық байқауында топ жарған ұл-қыздардың 180-ге жуық туындысы жайғастырылып отыр. Көрмемен қалалықтар бір ай көлемді таныса алады. Бұл жексенбілік таң туындысы бұл картинада мерекелік дастархан басында отырған жарқын жүзді қыз бейнеленген. Жұмыртқаның қабығы, гуаш және желімді қолданып жасалған суреттің авторы 15 жасар Аружан Баранқұлова. Аталған туындыны шығаруға жеткіншек бір айға жуық уақытын жұмсаған көрінеді. Мен нағыз суретші болғандықтан маған пейзаждар салуға ұнайды. Мен далада көп серуендегендіктен әртүрлі ғимараттарды салуға ұнатамын. Мені бұл өнерге анама келген, анамды сурет салуды ұнатады, және мен оған қарап суретші болғым келеді. Мына ерекше композицияда келушілерді назарын бірден жаулап алды. Оны облыс орталығындағы ЮНЕСКО клубы көркем өнер лицейінің тәрбиеленушілері 2 ай көлемінде әзірлеген. Балғындар өз жұмыстарында тұзды қамырды іске жаратыпты.
Каждый ребенок вот из этих 90 детей. Туындыны әзірлеуге 90 адам атсалысты. Композиция жарқын мереке тұзды қамыр деп аталады. Бұл көрмеде түрлі материалдардан дайындалған картиналардан бөлек қол өнер бұйымдарын да кездестіруге болады. Осы жерге 6 жастан асқан балалардың 180-ге жуық туындысы жайғастырылған. Седьмой международный конкурс. 7-ші жыл қатарынан өткізіліп келетін байқауға бұл жолы 500-ге жуық еңбек түсті. Араларынан үздіктерін таңдап алып, мына көрмеде ұсындық. Мұйыл халықаралық сайысқа теріскейден бөлек Тарас, Қарағанды, Көкшетау қалаларынан, Донецк өлкесінен және Германиядан өнерпаздар жұмыстарын жіберді. Көрме барысында Пасхальная радость халықаралық байқауының лауреаттары мен жеңімпаздары марапатталып, оларға естелік сыйлықтар мен тәттілер де табысталды. Тоқжан Ақмағамбетова, Жұлдыз Бекермұқан муниципалдық телеарна. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Зейін көп тыңдағандарың үшін рахмет. Арна эфирінде келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сәуірдің 10-ы сейсенбі күнге арналған ауа райы болжамы. Күндіз сынап бағанасы плюс 2, ал түнде минус 1 градус суықты көрсетеді. Күн құбылмалы болады. Қар араласқан жаңбыр жауады деп күтілуде. Солтүстік батыстан соққан желдің екпіні секундына 6 метрге жетеді.